Шахтадағы апат орнына біздің тілшіміз Дәуренбек Бағдаулетұлы да жетті. Ол қазір телефон арқылы байланысқа шығуға дайын. Дәуренбек, қазіргі ахуал қалай? Білуімізше, оқиға орнында жедел тергеу жүріп жатыр. Жалпы төтенше жағдайдың зардабын жою жұмыстары басталды ма? Сөз кезегі өзіңізде, мән-жайды айтып берсеңіз. Иә, өзіңіз айтып өткендей, бұл жерде жедел комиссияның отырысы өтіп жатыр. Дәл қазір біз мына шахтаға келген кезде, бұл Ленин атындағы шахта деп аталады. Осы жерде кейбір кеншілер және олардың ағайын туыстары тұрғанын көрдік. Кейбіреуі жаңағы жақындары түнгі 12-де жұмысқа кеткен, ал сағат 3 кезінде осындай төтенше жағдай туралы ақпарат естідік деп жақындарына нақты әлдебір қандай хабар ала алмай отырғанын көрдік. Басында 4 адам қаза тауып және біреуі іздестіріліп жатыр деген, артынша 1 сағаттан кейін екінші ақпарат шықты. Оны іздестіріліп жатқан адамның да денесі, мәйіті табылған екен. Енді қазір осы жерде жаңағы үкіметтік комиссия құрылғанын атап өттіңіздер, сол үкіметтік комиссия қазір апаттың нақты неден болғанын, себеп салдарын бойынша қазіргі сағатқа белгілі ақпараттарды бізге айту үшін сағат міне 11-де брифинг болып жатыр. Шахтаның ішінде өкінішке қарай интернет байланысы, я болмаса ұялы телефон байланысы жоқ, сондықтан да іште отырып тікелей байланысқа шығатын мүмкіндік жоқ. Ал бізде міне сыртқа шығып кетіп қазіргі уақытта белгілі ақпараттарды айтуға тура келді. Және де жаңағы 4 адамның тағы да 4 адамның ауруханада жатқанын білесіздер, осы Шахтинск қаласының ауруханасында. Оның екеуі улану белгілері бар, токсикологиялық бөлімге аударылған, Қарағанды облысы Мақажанов атындағы ауруханаға. Жалпы әзірге бар ақпараттар осындай. Міне қазір мен көріп отырғандай шахтадағы комиссия өкілдері ArcelorMittal Теміртаудың басшысы шығып келе жатқанын көріп отырмын. Сондықтан да қазір ең ақпараттарды алдағы мүмкін эфирде шығарып отыратын боламын. Әзірге бар ақпарат осы ғана. Дәуренбек, рахмет, сізден ақпарат күтетін боламыз.